Алдына көмек сұрап келген адамды балағаттап, кабинетінен қуып шығаратын әкімдер кім үшін қызмет жасайды? Қарағандыдағы Щербаков ауылының әкімі былапыт сөздер айтып қана қоймай, саусағын қимылдатқаны үшін тіпті ақша сұрайды дейді тұрғындардың бірі. Әкімге көмек сұрап барып, балағат сөздерді естіп қайттым деген ауыл тұрғыны ашынғаннан бірден ұлттық бюроға арыз түсірген. Арызданушының айтуынша, мәселесін шешу үшін басшы әуелі ақша талап етіпті. Келіспеген соң балағаттап қуып шыққан. Бірақ кеңес мүшелері Щербаков елді мекенінің басшысы Бақытжан Әмірбековтің қаржы сұратқанын мойындата алмапты. Тек ауыл тұрғынын балағаттаған үшін қатаң сөгіс жариялаған. Жиналыста екілік алған оқушыдай сүмірейген ауыл әкімі тәртібін түзеймін деп серт берді. Жұмыс бабында осылай жаңағындай қатты сөздер айтып жұмыс бабында болып қалды, оны мойныма аламын, келешекте қайталанбайды деп ойлаймын, адал еңбек етемін. Кешіріңіздер.